сабағымызды жалғастырамыз. Енді шын айтып өттік, Алия мен Раушан екеуінің жұмыстарын біріктіріп тұр. Бұл команданы біз әлі тоқталамыз. Оның өзінің бір особенностары бар. Бұл Git Merge деген команда. Яғни екеуі біріктіреді. Яғни бұл жерде байқаңыздар, кімді кім біріктіреді? Раушан Алияны біріктіру мүмкін. Керісінше Алия Раушанды біріктіру. Бұл екеуінің айырмашылығы бар. Сондықтан мен былай істеймін. Қазір мен қай бұтақта тұрғанымды анықтап алу керекпін. Branch. Мен қазір Раушанда тұр екенмін. Демек мен Раушанға қазір Алияның жұмысын қосайын деп тұрмын. Түсіндіңіздер ма? Егер Алияға мен Раушанның жұмысын қосқым келсе, онда мен Алияға ауысуым керекпін, сөйтіп Раушанды қосу керек. Жарайды, Git Branch-ке біз әлі тоқталамыз. Просто мен қазір ана Git-тің жұмысын көрсеткім келіп тұр сіздерге. Аздап команданың қарапайым нұсқаларымен таныса беру үшін. Таныса беру үшін. Енді былай істейік. Git Merge. Бізде Git Merge-тің негізі әдістер көп негізі. Қазір шатасып кетемін деп қорқамын сіздерді, бірақ көрейік. Git Merge. И айтамын. Алия. Faith не істейміз? Жұмыстарын қосамын. Окей. Окей, мына жерде айтады, екеуін қосамын, сообщение қалдырасыңдар дейді. Ешқандай өзгеріс жасаған жоқ, қате сообщение жазуға болады. Екеуі қосылды. Все, екеуі қосылды. Және бұл жерде рекурсивті стратегиямен қосылды. Бірнеше стратегия бар. Fast forward, рекурсив. Рекурсивтің конфликт болатын жағдайда бар. Енді қараңдар, Димаш әндері, Қайрат Нұртас әндері қосылыпты. Тексеріп көрейік міне. Жаңа жоқ тойды о, енді бар. Енді git log тексеріп көрейік. One line. Бізде біраз нәрсе бар екен. Біраз нәрсе қосылды. Мастер неқті қалды мұны. Алия фаворитін алар қалған болатынмын. Мына жерде Раушан екеуі бірігіп тұр. Раушан әрине озып тұр бәрінен. Арада көрейікші. Мына жерде екеуі бірігіп кетті. Мынау қазір merge жасалған жер. Merge branch. Яғни былай істеді мін. Мастер мына жерде тұр. Біз оны кейін қарап қайттық та. И Раушан деген қармақ құрып, отдельно оған коммит жасап жатырмыз. Алия фаворит не істеді? Өзінің жұмысын екеуін біріктірді. Екеуін біріктірді. Осыр. Мен қазір егер... Қараңыздар, бізде 3 файл бар. Мына жерде қараңыздар, әндер бірнеше әншілер бар. Мен қазір мастерге ауысайын. Сіздерге көрініп тұрсын ба істейін. Қазір өзгеріс болады. Git switch немесе checkout. Switch деген наверное жаттауға жеңіл шығар. Мен switch пайдаланайын. Мастерге ауысам. Ок. Файлымыз не істеп кетті? Мастерге ауысып кетті. Давайте бластик. Git switch Алия. Faith деген қосайық. Шығандай өзгеріс жоқ. Енді қайтадан git switch қайтадан Раушан қосайық. Раушан. Favorite. И все, қайтадан ауысты. Көрдіңіздер ме? Біз бір версиядан екінші версияға ауысып жатырмыз. Түсіндіңіздер ме? Біз branch. Біз сізді жоғалтқан жоқпыз. Git log. One line. Біз мына жерде тұрмыз қазір, Раушанда тұрмыз. Біз қазір қайтадан не істейміз? Мынау мастерге ауысқымыз келіп тұр. Давайте ауысайық. Қайтадан git master, git switch, немесе checkout деп істейін. Git checkout қайда? Мастерге ауысам. И мына жерде біраз файлдар не істеу керек, жойылып кету керек. Себебі ол мастерде жоқ. Оны Раушан қосқан болатын. Окей. Мені жоқ болып кетті. Енді менің алдыма қойған мынандай бір задача бар. Енді мастер мен Раушанды біріктіргім келіп тұр. Берне мастердің жұмысына енді Раушанның жұмысын қосқым келіп тұр. Түсіндіңіздер ме? Сонда қазір мына жерде мастер былай қарап жылжып кетеді. Қазір біз қай тармақта тұрмыз? Қазір біз branch.
Biz қазір мастерде тұрмыз. Демек, мастерге біз Раушанның жұмыстарын қосамыз. So, merge. Раушан. Раушан. Okay. Бұл жерде енді конфликт нәрсе пайда болуы мүмкін. Конфликт деген сөз. Бұл жерде қараңыздар, мастерде отырардағы той деген болатын. Ал Раушанның жұмысында оның орнына ол мойынқұмда деген дауыстырды. Бекші мен қараңыздар. Ya Raushan'a olsaydı. Moyunkum'da. Yani otrarda toy degen jerde ikeuinde kazir konflikt payda boladı. Ya bunlar şeşiledi. Arine bular koslasıladı. Sebebi bular masterde jok. Al mınau masterde ol baskasha variantta. Al Raushan onu özgert tıstağın. Bu şerde konflikt boladı. Yani konflikt degen söz onu git jüyesi özü şeş almaydı. Ол бізге просто белгілеп береді. Осы жерде конфликт пайда болды. Енді сіз соны өзіңіз шешіңіз деп. Біздің міндетіміз қолмен таңдауымыз керек. Өзіміз оны қолмен өңдеуіміз керек. Мастер ма? Қайтадан мерджге ауысайын мен. Мастерге ауысайын. Мастер. Міне қараңдар, біз қазір мастерде тұрмыз. Енді мен давай тексеріп көрейік. Мен тұрмыз ба? Енді мен merge жасаймын. Git merge. Мастерге қосамын Раушанның жұмысын. Анық шыққандай fast forward жасап проблема болған жоқ. Проблема болған жоқ. Я ждал. Так, one line. Все. Біздің схемамыз қандай болып кетті міне. Раушан мен мастер қазір бір жұмысқа көрсетіп тұр. Екеуі не істеді? Бірігіп кетті. То есть, екеуі бірігіп кетті. Я не істеді? Қалып қалды. Яғни гидтің өзінде осылай жұмыс жасай береміз. Тармақ-тармақ жасап кете беруге болады. Әрине, проект жасаған кезде, күрделі проект жасаған кезде ол бірнеше тармақ құрамыз. Өте үлкен тармақтар құрып кетеміз. Кейін гид қапты қосқан кезде тіпті одан да қызық болады. Сабағымды өзі тұрайын, жалғасы болады.